Армысыздар, құрметті көрермен қауым. Біз биылғы Абай хакімнің 175 жылдығына байланысты хакімнің 45 қара сөзін талдауды негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Енді біз жылыстай 8-ші қара сөзге де келіп жеткен жайымыз бар. Бүгінгі талданатын сөз хакімнің 8-ші қара сөзі. Дәл дәстүріміз бойынша біз бірінші мәтіннен кішкентай цитат келтіреміз, оқимыз, сосын кейін бар ары қарай талдау жасаймыз. 8-ші сөзінде Абай айтады, осы ақылды кім үйренеді? Кім үйренеді ақылды? Насихатты кім тыңдайды? Біреу болыс, біреу би, олардың ақыл үйренейін, насихат тыңдайын деген ойы болса, ол орынға сайланып та жүрмес еді. Олар өздері де өздіксіз кісіміз, өздеріміз біреу күлгі беріп ақыл айтарлық біз деп сайланады. Өздері түзеліп жеткен, енді елде түзерлігі азақ қалған. Ол не қылып тыңдасын? Және тыңдайын десе қол тие ме? Баста өзіндік жұмысы бар. Ұлығымызға жазалы болып қаламыз ба? Елдегі бұзақларымызды бүлдіріп аламыз ба? Немесе халқымызды бүлдіріп аламыз ба? Яки өзіміз шығымдап, шығынымызды толтыра алмай қаламыз ба? Деген ебіне қарай біреуді жетелейтін, біреуді құтылатын, құтылайын деген бейнеттің бәрі басында, яғни қолы тимейді дейді. Енді Абай айтып отыр, мына ақылды кім тыңдайды дейді, насихатты кім ұғады дейді. Осыны енді біреу ұғама, осыны бір ақылға кіріптар, насихатқа кіріптар, ғылымға кіріптар адам бар ма екен дейді. Егер ол болыс болса дейді, би болса, олар шындығында мына ақылды үйренейін деп жүрген, бірдеңені білейін деп жүрген адам болса, ол болыстық пен билікке бармас еді дейді. Шындығында енді Абайдың айтып отқан логикасы дұрыс қой. Егер адам бір нәрсені білгісі келсе, үйренгісі келсе, ол жерде ғылым үйренгісі келсе, онда ол жерде болыстық емес қой. Ол жерде кітапханада тұру керек пе екен, бір архивте тұру ма екен, әйтеуір бір жерде болу керек қой. Бір ғылым мен ілімге қатысы бар. Ал бірақ дейді, бұл билер дейді, ондай орынға бармас еді дейді, егер ондай бір нәрсені білгісі келсе, үйренгісі келсе дейді. Бірақ бір ең қауіптісі дейді Абай айтады, олар өздерін үздік кісіміз деп ойлайды дейді. Біреуге үлгі беріп ақыл айтуға біздің іштей дейді құқымыз бар деп ойлайды дейді. Деп сайланады дейді. Осы бізде де бір дәл осы Абайдың осы ұғымы бүгінде ескірді деп есептемеймін мен. Біз ойлаймыз, кім бастық, сол ақылды деп есептейміз біз. Мына бізде әлі күнге дейін бір бастықтың кейпі, бір ақылдылықтың кейпі ретінде саналады. Одан жаңағы қанша біліп тұрса да бастықтың алдында үндей алмайтынымыз, сөйлей алмайтынымыздың барлық бастықты жаңағы біледі, білімді адамның сипатында әбден қабылдап алудың кесірінен болып отырған дүние. Ал енді осы Абайдың қара сөзінде де дәл осылай айтылып тұр. Енді дейді, тимейді дейді. Себебі оның енді қолының тимейтін себебі басында өзіндік жұмыс бар дейді. Оның ең үлкен жұмысы білім алу, ақыл үйреніп насихат тыңдауымыз дейді. Ұлығымызға жақсақ дейді ғой. Сол соның алдында бір жазалы болып қаламыз ба, кінәлі болып қаламыз ба, оның бар ойы сол дейді. Енді ол күштілерім сөз айтса, басы зейімін шыбындап деген Абай шындығында өзі пәрмені жоғары адамның алдында, ырыздығы жоғары адамның алдында, жүгі биік адамның алдында бәріміз дәрменсіз ғой. Бәріміз сол басымызды иіп тұрамыз. Бүгінде бұл кереметтей бір өзгере қойған ұғымдар емес. Сондықтан дейді, оның қам қарекетінің барлығы жоғарғы жақтан тықпап отқан адам, есілдердің бәрі сол жаңағы ұлықтың көңіліне томпақ, көзінен кетіп қала ма деп қамы сол болып отқан адам қайда насихат тыңдасын, қайда ақыл ұқсын дейді ғой. Оның қолы тимейді дейді. Енді байларға келеді. Байлар өздері де бір күн болса да дәулет қонып, дүниенің жарымы басында тұр. Өзінде жоқты малмен сатып алады. Көңілдер көкте, көздер аспанда.
Adaldık, adamdık, akıl, kılım, bilim, hiç derse maldan kımbat demeydi. Mal bulsa, Kudayda kalanda parala basa bolat deydi. Onun dünü, Kudayı kalkı, jortu, bilme, uyadı, arı, cahını, bär mal. Sözdük aydıp uksun, oğayın desi kol diye mi? Ol maldı suarmak, toyğızmak, savdasın cığızmak, küzettirmek, baktırmak, oru börü, kız soğuk suğanak, solardan saktanmak. Solardan saktanar, kısı tappak. Onun bärin jaygastırıp, ayağını alıp gelip, maktan korunastırganca kolu tiymeydi. Yendi dedi, mına bay adam dedi koy, o şerde bir ülken ağır söz aytıp, köngülleri kökte, közleri aspan dedi. Yendi köngülü kök, köz aspan da jürgen adam, şan men bilimdi qaytsın. Ola ana jinap jürgendegi malının barlığı sol birewdin köz qurtu bolu. Sol işin aştı. Onun alatın mına malga dostu muñu joq maldan başqa dedi koy. O sol mal men işin aştı. Onun kudayı sol mal. Ол дейді, мал мен де құдайды паралап аламын дейді. Себебі ана ол ана биді де болса да сол кездегі жандарменді де сол жандармен енді ақ патшаның да сол мал мен паралап жүрген дүниені де сол құдайды да сол өйткені мына тоқпағы мықты болса кигіз қалса жерге кіреді деген секілді мал мен біраз адамды паралап жүргендіктен ол ана құдайды да сөйтіп паралап аламын дейді. Яғни оның мал болса болса бәрі болады деген түсінік оның негізгі санасында салтанат құрғандықтан. Оған енді бөлімнің керегі жоқ дейді. Сонда мына аяғына келгенде бір тоқ көтер сөзі осының бәрі мақтанға орналастырғанша дейді. Ал мына адам малдың дәулеттің нарқын қайтып таниды екен. Ол парасатпен бағана біз алдын қара сөзімізде де ілгерде қара сөзімізде айтып кеткенбіз. Ақыл жеткен жерге ақыл дәулетке құл емес, керісінше дәулет ақылға құл болу керек. Мына адам бәрін ақылмен, өн бойымен өткізіп, парасатымен тапқанда ол басқашақ болатын еді. Сондықтан көбінде мына біздің пәрелеп алған, жеңіл тартып алған, жолып алған, ұрып алған байлығымыздың барлығы ол байлық емес. Тәлірек айтсақ, мына бір танышпандардың айтатыны бар ғой. Біздің бай деп жүргендеріміз, ол біздің мына бай адам деп жүргеніміз ақшасы көп кедей адамдар, яғни дәулеті көп кедей адамдар дейді. Сондықтан оның ол ақылды тыңдауға қолы тиймейді дейді. Енді ұры залым сұм сұрқия өздері тыңдамайды. Ол өзі айтып айтпай оған абай түсіндірме бермейді. Онсыз да олар енді ұлы зарымға не керегі бар мысалы? Сұм сұрқияға ол ақылдың неге жеті бар? Ақыл жетпегендіктен, парасат жетпегендіктен ол енді ұры залым сұм сұрқия болып жүргендігі де содан ғой. Сонымен былай деп аяқтайды ақсақал. Онша мұнша қойжынды қоңыршылар күнін көріп, күнін де көре алмай жүр. Аналар андай болып тұрғанда білім ғылым ақылды не қылсын? Және білім ғылым кедейге керегі жоқтай. Бізде не қыласың? Ана сөз ұғарлық адам, сөз ұғарлықтар қайт дейді. Оның өзге мен іш жоқ. Ана алдындағы үшеуіндей болған жанның ойында ешбір қайғысы мұңы болмаса керек дейді. Және енді мына енді дейді сөзді ұғатын мына кедей кепшік пе дейді. Ол айтады дейді, ақылыңды бізге айтпа дейді, аналарға айт деп айтты. Жаңа байға айт, биге айт, болысқа айт деп отыр ғой. Сонда мына адамзат үшін ғылым мен білім деген барлығына ортақ екендігін ұқпай отырған ана білімнің өзі маған керек жоқ, аналарға керек деп отырған осы 3-4 дүниені болыс, би, бай, ұры, қары және мына кедей адамдарды таптық тұрғыдан, әлеуметтік тұрғыдан осы адамдарға ақыл айтып отқан абай. Бұлардың ешқайсысына да ақыл керек емес деп пұшайман болып отырған біз қалым байқаймыз. Сонымен құрметті көрермен қауым, сонымен құрметті көрермен қауым біз бұл қара сөздің де аяғына жеткен секілдіміз. Келесі кездескенше қош аман сау болыңыздар.